Марат Тоқашбаев, Қазақстан педагогикалық ғылымдар академиясының академигі, президент және Халық газетінің бас редакторы. Анам Күлшәрия Дүйсебайқызы Тоқашбаева 1918 жылы туып, 2011 жылы 94 жасында дүние салды. Ұстаз болды, өмірінің жарты ғасырдан астам уақытын ұстаздыққа арнаған адам. Өзі шежіреші, әңгімешіл, көпшіл, ел жұрттың тарихынан өте көп хабардар, көп білетін кісі болатын. Мен жалпы екі әкем бар. Туған әкем Жансыпбаев Бәйділда, ол 1916 жылы туған, 1951-52 жылдары мен әлі есім кіре қоймаған жас балан кезім ғой, 2-3 жастағы кезімде. Ол кісі дүние салған. Ол кісі тірі болса биыл 100 жасқа келетін еді. 1938 жылы 22 жасында әскерге алынып, соның әскерде жүргенде Фин соғысына қатысқан, Ұлы Отан соғысына бастан аяқ қатысқан, одан кейін бір шығыста Жапон милитаристеріне қарсы соғысқа қатысқан. Сол 1938 жылы әскерге алынғаннан содан тек 1947 жылы ғана әскерден оралған. 9 жыл әскерде жүрген. Енді әскерден келгеннен кейін Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтында оқыған, соң мектептерде мұғалім болып істеген, соң соғыстан алған жарақаттардың салдарынан қайтыс болған. Туыстардан әйтеуір естігенім, әскери атағы капитан болған, танк ротасының командирі болған дегендерді естиім. Бірақ енді бірнеше жерлерге әдейілі осы хат жазып, сол туралы толығырақ деректер білейін десем, соның жаңағы түрлі себептермен соның дерегіне жете алмаймын. Өйткені мына Ж әрпінен басталатын фамилиялардың алдына Д қойып жіберетін әдет бар ғой. Ол кісінің фамилиясы Жанысбай деген кісінің баласы Жанысбаев болып жазылған. Соны алдына Д қойылып кеткен ба, Д сияқты сондай бір басқа әріптер қойылып кеткен ба, содан жаңағы іздеген кезде еш жерден шықпайды. Анамның айтуынан, әкемнің ағасы болған, інілері болған, олар да дүниеден өтіп кетті. Енді солардың айтуына қарағанда өте бір көпшіл, мүмкіндігінше елге құлақ қойып, елдің айтқанын тыңдап, соларға мүмкіндігінше дұрыс бағыт сілтеп, үлкендерге іні болып, кішілерге аға болып, сондай бір жаңағы жақсы көркі мінезімен ерекшеленген дегендерін естідім. Мұғалім болған оның ішінде, мұғалім болғаннан кейін жас ұрпаққа тәрбие береді. Алматы облысы Іле ауданындағы Іле станциясында сол жерде ұзақ жылдар сабақ берген дегенді естиім енді соғыстан кейінгі кезеңдерде. Ал енді екінші әкем Досымғали Темірғалиұлы Теменов деген кісі. Ол кісі Батыс Қазақстан облысындағы Орда ауданында кәдімгі әлгі Жәңгір ханның ордасы тұрған Жасқұс деген жерде дүниеге келген. Ол кісі де майдангер, соғысқа қатысқан, бірнеше жерлерінен жарақаттанған, контузияға ұшыраған, бір көзінен айырылған. 1943 жылы болу керек, мына Ақтөбеде құрылған 101-ші қазақ атқыштар бригадасының құрамында болып, Ржев қаласының түбіндегі атақты хандық қасапқа тап болған. Сол жерде жаңағы бүкіл ротадан 3 адам ғана тірі қалған екен. Өзінің Кертоқ дейтін командирі, өзі сонан кейін тағы бір жауынгер 3 адам ғана тірі қалған, қалғанның барлығы жаңағы немістің оғының жеміне айналған ғой. Соны көретін күні бар, сол аман қалып, соны ұзақ уақыт госпитальдерде жатып, соны жазылғаннан кейін демобилизацияланып оралған екен. 1951 жылдарда біздің анамызбен шаңырақ көтеріп, сол маған тәрбие берген, маған кәдімгі үлкен ықпал тиген адам, өте бір бала жан, ақ көңіл азамат еді. 5-6 інілерім, қарындасым бар, сол сен мен демей бір өте тату, жақсы отбасы болдық. Ата-анамызды екеуі де мектепте мұғалімдік қызметте болды. Балалардың үлкені болғаннан кейін олар жұмыста жүрген кезде таңертеңнен жаңа бүкіл інілеріме қарау, соларды тамақтандыру, соларға үйдің шаруасына қолғабыс жасау, сырттағы малды қарау, үйдің ішінің, есіктің алдының тазалығы деген сияқты мәселелер одан қала берді. Сәл буынымыз бекіп бір 3-4 кластарға келгенде ол кезде қазіргідей газ жоқ. Тау тастан отын жинау, жаңағы шопандардың қыстауларынан қи ою, оларды кептіріп ауылға тасу сияқты жұмыстардың бәрі мойнымызда болды. Енді анам
күчәлә елге бер өте сыйлы, кем де шешем де мына кейинге акемизде өзү мектепте жүрт санасатын пикирлерине солар кулак коюп тыңдайтын, сол мектептеги түрлү дау-дамай, айтыстар-сыстар болуп жатса, осы экөөнүн токтомду сөзү менен чечилип жатат. Менин анам аны 1931-32 жылдардагы ашаршылык кезинде көгүздө 13-14 түргө кеп калган чак экен. Сонун жагы нагаш атам Дүйшөбай деген киши өтө өз мерген аңшы адам болгон. Бул эле Малбайдын жогору жагында Көктөрөп дейтин аул бар экен. Сол аулунда туратын 17 түтүн таудан жагы тавешке атып, аркара атып, соларды жагы кызын эртип кетет экен да менин чешемди. Менин чешемди мерген болгон. Сол мылтык атууда акесинен эрте үйрөнүп, согузга алынууга әзірліктер жасалып, бірақ та сол денсаулық жағдайы менен соны әскерге алынбай, сол мұғалім болғаннан кейін қалып қалған анамыз. Естеліктерін айтып отыратын. Сонда жаңа күндіз аң атып, жаңа Дүйшөбайына қашатам. Соларды сойып, жаңа қаптарға салып, сонан кейін жаңа қызынан түнгі сағат 12-лердің шамасында жаңа атқа мінгізіп ауылға жібереді екен. Біреулердің көзіне түсіп қалмасын, біреулер жаңағы бір қиянат жасап жүрмесін деп ойлаған ғой. Түн ішінде ауылға келіп, ақырын ғана терезені тықылдатады. Сол кезде жаңағы үйдегілер дереу сыртқа шығып, жаңа алып келген еттерді түсіріп алады да, сөрден жаңағы отырмастан, демалмастан сол атқа мініп қайтадан әкесіне, түн ішінде әкесіне кетеді екен. Сөйтіп жаңағы аң атып жүріп, бүкіл бір ауылды бір адам шығын бермей, солардың бәрін аман алып қалды. Жаңа кісінің. Ол тек қана өзі ғана емес, өзінің ана ұйғыр тамыры, достары болған соларға да көмектесіп, олардың да аштықтан аман қалуына кәдімгідей қол ұшын берген, жәрдемдескен адам екен. Нағаш атамыз 1900 жылы туған. Ол кісі соғыс кезінде 1943 жылдары Ленинград майданында болып, енді снайперлік мектептен өтіп, өзі де мерген адам. Сонда кәдімгі Ленинград қорғанысына үлкен көмек жасаған адам екен. Бірақ тура кеудесінен оқ тиіп, соны жарақатты болып, соның 1946 жылдарда қайтады. Енді жасы да үлкен боқ болған, ол кезде 46-ға келген адам мен кәдімгідей үлкен ғой. Соның өзі сол мергендігінің арқасында біздің жақта тауда Ақбастау дейтін бір тау бар. Сол жерде тастың ішінен жарып атқылап тұратын фонтан сияқты су болады. Сол судың бойында бір иретілген жылан жатады екен. Соны көздеп атып түсіріп, сол жыланның сорпасын ішіп, соның жаңағы несін таңып кеудесіне шикетінен. Содан жазылған екен жаңа оқ деген жерлері. Анамыз қайтыс болған кезде мен 62 жаста болатын. Соның қызығы, анамды көрмесем сағынып тұрам. Осы Алматыда енді ең кіші інімнің қолында тұрды. Күнара аптасына 2 рет, 3 рет қолымыз қалт еткенде сол бала шағамызбен барып сол анамыздың жанында болатынбыз. Сосын әйтеуір кішкене әңгімелесіп, қонақшыл үйге адам келгенді жақсы көретін. Үйге адам келмесе қабағы түсіп, сөйлесетін ешкім болмай, осы кішкене жаңағы немерелеріне тәйт деп, мына кішкене қатаңдап айтып қойып сөйтіп қалатын. Ал енді үйге бір екі адам келсе, ол кісі ғой ерекше қуанып, өзінің неше түрлі әңгімелерін айтып, сондай бір жайдары, бір жақсы күйде отыратын. Солынсын білеміз де, соның ылғи жанына баруға тырысатынбыз. Ең үлкен баласының өзі 62-ге келген болса, қалғандардың өзі 40-тан асып кеткен ол кезде барлығы. Енді ондай бір әлгі бесікте қалып жатқан ешқайсысы жоқ. Сондықтан ол кісі бір біздің әрқайсымыздың өмірден өз орнымызды тапқанымызды, жақсы жар тапқанымызды, перзент сүйгендерімізді, өзінің немерелерін, шөберелерін көріп кетті ол кісі. Сондықтан ол кісі де енді мен ойлаймын шын мәнінде арман жоқ, өйткені біздер балалары ол кісіге өте жақсы қарадық. 80-ші жылдардың аяғында енді ол кісі 70-лерге келіп қалған кезі ғой, мерке санаторийінде демалыпты. Ең кіші інім келіншегі босанып 2 жыл тапқан. Содан қуанып сол жаққа барған ғой, содан жаңағы қараса елдер тирде мылтық атып жатыр екен. Санаторийде болады ғой. Соны өтіп баратып жаңағы тирші жігітке айтты. Балам маған бір екі оқ бере қойшы, мен де атып көрейін деп. Ана үлкен кемпір адам мылтық атады дегенге анау жаңағы қызығып, апа мәңіз деп оқтап қолына берген ғой жаңағы. Содан ана кішкентайына мылтық атып үйренген адам ғой, әкесімен бірге жүріп аң атып үйренген. Соны алыпты да жаңағы екі рат, екеуінде атқан, екеуінде де тигізіп, ана екі мәшине тұрыпты жаңағы тирден. Соны да егіз немереме берем деп, сол екі мәшінені кейін егіз немересіне әкеп беріп жарықтық.
Мен өз әкемнің өмірі, туған әкемнің өмірі өте бір қиын қысталаң уақыт өтіпті. 1918 жылғы дедім ғой, сол анау 1932-1930 жылдардағы ұжымдастыру кезінде атамызды, жаңағы Жансыпай атамызды бай құлақ деп 10 жылға сотта жіберді. Содан ол кісі Қарағандыда 10 жыл жаңағы жер астында шахтада жұмыс істеген екен. Ал енді өзі сол сотталып кеткен кезде әйелі қайтыс болып кетті. Жаңағы біздің әжеміз. 5 бала қалған екен содан. Сейділді, Бәйділді, Тәкеш деген 3 ұл, мен сол ортаншысы Бәйділдінің баласы. Одан кейін Айша Шарван дейтін 2 қыз қалған екен. Оның жаңағы Шарван менің әкемнің әпкесі, Айша ол менің әкемнің қарындасы болып келеді. Тора ортаншысы екен. Сол 5 баланы жетімханаға балалар үйіне өткізіп жіберген ғой детдомға. 12-13 жасынан бастап детдомда өскен, сол детдомнан жаңағы мектепте оқып, содан жаңағы әскерге кетіп отыр ғой әкеміз. Екінші әкеміз жаңағы Досымғали Теменов деген кісі болатын, ол кісі де мұғалім болған. Кезінде Қызылорданың педагогикалық институтында оқыған, әскерде Қазақтың бірінші үлгілі атты әскер полкында қызмет еткен. Жаңағы әскерге алынып, соғысқа қатысып, жаңағы айтып отырмын ғой. Сол соғыстан жаралы болып оралып, тағдырдың жазуыменен жаңа біз анамызбен бас құрап, соң біз жаңа сол Малбай деген ауылда тұрдық. Сөйде мен өзімнен кейін 5 інім, қарындасым болдылардың бәрі Құдайға шүкір тек үлкен інім ғана бір қайғылы жағдайда дүниеден өтіп кетті, Қанат деген. Қалғандарының барлығы елге белгілі, қоғамға өздерінің үлесін қосып жүрген, соған қызмет етіп жүрген азаматтар. Мен ойлаймын, енді ең алғашқы алған өмірлік өнегеміз бұл еңбекқорлық деп ойлаймын. Өйткені есімізді білгеннен әйтеуір үйдің шаруасына көмектестік, түздің шаруасына көмектестік. Біздің жақта енді ол кезде газ жоқ, тандырға нан пісіреді, оған жаңағы өте көп отын керек. Сондықтан жаңағы 10 шақырым, 15 шақырым бір алыстарға кетіп, сол жақтан жаңағы қотырғара дейтін, баялыш дейтін шөптерді есек арбаға таудай қылып үйіп, соны жаздай соны жинаймыз. Сол қыстай сол жаңағы үйді жылтуға болсын, жаңағы нан пісіретін тандырға жағу үшін болсын, сол жаңағы жиналған, жаз бойы жинаған қи, тезек жаңағыдай осындай отындар сол жаңағы қыстан шығуға көмектесетін. Сол шаруалардың бәрін біз бала болсақ та өз қолымызбен атқардық. Сол еңбекқорлық біздің өмірімізге бір қазық болып қалды. Ал еңбекқорлықтың төңірегінде адамның бойында әрине ары қарай адалдық, мына үлкендердегі сый құрмет, басқа да жаңағы мына имани қасиеттер осы содан келіп шығатын сияқты болып көрінеді. Бізде Құдайға шүкір бір гректің ойшылының сөзі бар. Жақсы адамның өлімінің өзі елге қызмет етеді деген. Сол жарықтық, сол анамыздың дүниеден өткеннен кейін керісінше біздің араласуымыз одан ары жақсарып, бір-бірімізге деген құрметіміз одан ары күшейе түсті деп ойлаймын.